Айлардың султаны Рамазан айда келіп жетті. Рамазан айы қамқорлықтың, сабырлықтың, мейірімділіктің айы. Дәл осы айда істеген істеріңіз игі іс боп есептеледі. Дәл осы жайтты ескере отырып, сауап жинауға асыққан жөн. Жақындарыңызға, туысқандарыңызға қандай хадия берем деп ойланып жүрсеңіз, дәл осы бағдарлама сіздерге арналады. Баршаңызға Рамазан айы құтты болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Біздің дүкенде көріп отырғандарыңыздай өте үлкен ассортимент, яғни жоғары деңгейде жақындарыңызға немесе құрбыларыңызға хадия ретінде мұсылмандық боксер дайындалған, жайнамаздар, арнайы киімдер немесе Алланың 99 көркем есімі жазылған картиналар мен сувенирлерді таба аласыздар. Және барлығы жоғары сапада жасалған өнімдеріміз. Мысалы, мынандай бокстарымыз бар. Алла Тағала екі дүниенің бақытын нәсіп етсін деген. Бұның ішінде қазақша тілде жазылған Құран кітабы бар, Зәмзәм судан тұрады, және өзінің үш кітабы бар, яғни намаз оқып үйренуге арналған кітапшалардан жасалынған. Одан бөлек таспих және электронды таспих бар. Екінші этажын ашатын болсаңыздар, қалың порциялық сапада жасалынған жайнамаз орналасқан. Яғни бұндай сыйлықтарыңызды ата-аналарыңызға немесе белгілі бір жерге қонаққа барған кезде өте құнды сыйлық болатыны сөзсіз, алып отырған адамның да қуанатыны сөзсіз болады. Жалпы дүкендегі сыйлықтардың бағасы әрбір тұтынушының қалтасына қарай таңдалынады. Мысалы, алдыңғы мейрамдарда да арнайы бокстар болды, 10 мың теңгеге, 15 мың теңгеге жайнамаз тәспісімен бірге жинап беріп отырдық. Жаңағы боксымыздың бағасы 35 мың теңге тұрады, өз сапасына өте жақсы тұратын, яғни қолжетімді бағада деп айта аламыз. Ал негізі сыйлық жинайтын болсаңыздар 900 теңгеден және одан жоғары өзіңіздің қалтаңызға ыңғайландырып жинауға болады. Біздің дүкенде тұрған тауарлардың барлығы жоғары сапада, прайс-осы Турция және бір-бірімен қайталанбайтын 100-ден аса сувенирлер бар. Егер де сыйлық іздеп келсеңіз, міндетті түрде қорғау кетпейтініңіз сөзсіз, сапасына 100% жауап бере аламыз. Мысалы, бокстарымыз қазіргі таңда өте үлкен сұранысқа ие болып жатыр. Рамазан айында енді хадиялар айы ғой, жақындарына сыйлық іздеп бокстарымыз өте үлкен сұранысқа ие. Сонымен қатар арнайы бокстарда жасатады, яғни әкешім немесе анашым деген жазумен де оны да біздің дүкеннен таба аласыздар. Ораза айында мұсылмандар ауызын құрмамен ашуды сүннет санайды. Дәл осы тұста кәсіпкерлер шоколадты құрма дайындап жатады. Бұл бір жерінен тәтті, ал екінші жағынан ізгі көңілдің белгісі. Біз құрманы алып, ішінде кісенін тазартып, ішіне миндальмен және грецкий орехи саламыз. Сосын шоколадымызды дайындап аламыз. О, құрмаға обязательно температурный шоколад керек. Өйткені айшын шоколад болса, ол қатпай қалады, а темперен ол батырған сол сразу қатып қалады. Ең кіші набор 4,5 теңге тұрады, ең үлкен набор 19,5 теңге тұрады. Қарапайым құрманың көлемі кішкентай болады, оның көлемі дәу. Сосын мясной деп айтады ғой, оның ішінде прям несі қалындығы жақсы болады және көлемі дәу болады. Рамазан айында сауап жинап, жарысайық ағайын. Ал ендеше біз осымен бағдарламаны тәмамдаймыз. Сіздермен бірге болған мен Тахмина Тәліпжан. Әрдайым бізбен бірге трендте болыңыз.